Қуаныш ұзаққа созылмады. Гүлдер бір ықшам ауданындағы аты шулы тозығы жеткен құрылыстың тұрғындары ақыры қауіпті нысанды бұзып, аумақты абаттандыруға қол жеткізді. Бірнеше аптадан бері жұмыс қызу жүріп жатыр, бірақ кейін жер иесі дәмхана саламын деп бүлінген. Бірнеше жыл бойы тұрғындар ауланың ортасында балалар ойнаған жартылай қираған құрылымды бұзу туралы мәселені көтерді. Биліктің билік өтпеді, өйткені объект пен жер учаскесі белгілі бір иенің меншігінде екені белгілі болды. Биылғы жылы іс қозғалды, бұл жер тазартылып қана қоймай, балалар ойнайтын спортпен шұғылданатын орынды жабдықтауға кірісті. Алайда қуаныш ұзаққа бармады, иесі кенеттен жарияланып кафе салғысы келетінін айтты. Бізге бұл кафенің керегі жоқ ешқандай, потому что бізде осы жерде кішкентай немерелеріміз ойнайды, балаларымыз ойнайды, и бұл жерде кафенің вообще керегі жоқ деп ойлаймыз біз. Ол кісі мүмкін басқа жерге ашар, салар дегендей. Бұл жерде балалар ойнайды, бізге даже на площадканың өзі аз десек те болады, өйткені кішкентай площадка, ешқандай балалардың ойын, не футбол, не полямыз жоқ. Сондықтан біз бәріміз қарсымыз. Адамдар бұл жаңалықты естіп абдырап қалды, құрылысқа қарсы пікір білдірді. Ал жер иесі көптеген жылдар бойы міндеттерін мүлдем елемей, өз құқықтарын ендесіне түсіргендей. Тұрғындардың айтуынша, бұл балалар кафесі болмақ, бірақ бұл аулада орын жоқ. Можем поставить непосредственно на голосование, вот здесь присутствуют собственники, потому что позиция акимата – это дворовая территория. Будут очень много вопросов. Меншік иесі жоспар болмағандықтан жерге тиіс алмадым деп ақталды. Содан кейін әкімдік әрекет ете бастағанда аяқ асты құжаттарын ұсына кеткен. Земля была приобретена. 2007 жылы әкеме тиесілі жер болған, бірақ ол жерге ештеңе сала алмады. Себебі әкімдіктегілер кедергі болды. Бұл жерді сатуымды қалап қаншама үй салатын адамдар сұрап келді. Алайда әкемнің арманы сол жерге балалар кафесін салу еді. Арақ шарапсыз балаларға ғана арналған кафе. Пікірталас қыза түсті, аудан тұрғындары тыңдалымға қатысып, алан тағдырын дауысқа салды. Кто за, что было строительство кафе? За, два, три, три человека. Четыре, пять. Четыре, пять. Кто против? 24. 24 против. Все, отказываем. Жандос Бақытұлы, Оксана Митюхина, Наталья Заяц. Песня «Шарна».